Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбылұлы, алдымен аңдатпа. Елімізде қатаң карантин тәртібі қайта енгізілуі мүмкін. Президент мемлекеттік комиссияға ұсыныс әзірлеуді тапсырды. Ақордада өткен кеңесте тағы не айтылды? Соңғы 3 тәулікте 40-тан астам адам қауіпті дерттен көз жұмды. Күнделікті статистикада көңіл көншітпейді. 1500-нан астам науқас тіркелді. Ал Маңғыстауда бір тәуліктің өзінде пневмониядан 19 адам қайтыс болды. Пандемия басталғалы өкпе қабынуынан көз жұмғандар саны 70-тен асқан. Шіліңгір шілдедегі қыз желде Жамбыл облысында қар жауғаны жайлы бейне жазба тарап кетті. Ал енді көпшілік күткен басты ақпардан бастақ. Президент Қасым Жомарт Тоқаев зертханалық зерттеулердің тиімділігін арттырып, реагенттерді үздіксіз жеткізіп отыруды тапсырды. Қатерлі дерттің алдын алу бағытындағы жұмыстарды күшейтіп, орталықтандырылған жұмысты ширату қажет. Ал қазір жұрт апталап күтіп жүрген ПТР тестіні қатаң түрде онлайн тіркеумен немесе кол орталық арқылы жүргізудің маңызы зор екенін айтты. Бұл туралы коронавирустың таралуына қарсы күрес шаралары жөнінде кеңесте айтылды. Ақордада өткен жиында қамтылған өзге де мәселелер жөнінде Асима Нұрбайқызы тарқатып айтады. Барлық күш ұлт саулығын сақтауға жұмылдырылуы тиіс. Үкімет пен өңір әкімдеріне түгел қаржылық әрі инфрақұрылымдық ресурстарды жиыстыру тапсырылды. Шілде айының соңына дейін инфекциялық төсек орындары санын 50%-ға дейін көбейту жүктелді. Дәрі-дәрмек мәселесін түбегейлі шешуге президент 5 күн уақыт берді. Әкімдер мен министрлер қарапайым халықпен байланыс орнатуды қойды. Олардың арыз-шағымдарына дер кезінде жауап бермейді. Коронавирус 2020.kz сайтына 40 мыңға жоқ сұрақ келіп түсті. Қазіргі таңда оның 3-тен біріне ғана жауап берілді. Мұндай қарым-қатынастың нәтижесінде теріс әрі жалған ақпараттар өршіп тұр. Бұл біздің жұмысымызды одан сайын қиындатуда. Бір жағынан вирус өршіп, екінші жағынан үрей дегенде биліктің жедел әрекеті керек ақ. Бірақ кей әкімдер осы тұста шаруаны ширатудың орнына шатқаяқтатып алды. Төтенше жағдай бітісімен қауіптелемей бәрі еркінсіп кетті. Шектеу аяқталғаннан бері коронавирусты жұқтыру фактісі 7 есеге бірақ өскен. Ведомствоаралық комиссияның жүктелген міндетті атқаруға шамасы жетпеді. Оны ашық айту керек. Денсаулық сақтау министрлігі орталық және жергілікті билік органдарының жұмысын үйлестіре алмады. Облыстардағы ведомстволардың басшылары өздерін дағдарыстың тиімді менеджерлері ретінде көрсете білмеді. Министрліктің эпидемияның өршу ауқымы жөніндегі болжамдары да расталмады. Зертханалық зерттеулердің тиімділігін күшейту, өңірлерді барлық медициналық қажеттіліктермен үздіксіз қамтамасыз ету, ПТР тест қабылдайтын орталықтардың саны мен қуаттылығын арттыру керек. Президент осыны қадап айтты. Граждане обоснованно жалуются. Жұрт зертханалар алдындағы ұзын сонар кезекке, санитарлық талаптардың сақталмауына наразы. Бұл жерде вирустың таралу қаупі жоғары. Сондықтан ПТР тесті қатаң онлайн жазылу арқылы немесе кол орталық арқылы жүзеге асыру керек. Мобильді зертханаларда ауру ошақтарында, ауылдық елді мекендерде ұйымдастыру керек және мобильді орталықтардың жұмысын жандандыру үшін қаржы бөлу қажет. Қазірде босаңсыйтын уақыт емес, індет дендеп барады. Дер кезінде мән бермей әрекеттері тиімсіз болған кәсіпорындарда вирус жайлады. Қауіпті ошақтың басында Атырау облысындағы теңіз кеніші тұр. 1200-ден астам жұмыскер кеселді жұқтырды. Ал Алматыда тек тұрғындар емес, дәрігерлер де жаппай індет келігіп жатыр. Бас қалада да жағдай мәз емес, санитарлық талаптар сақталмайды. Өңірлерде жағдай тіпті қиын. Науқастарға төсек орындары жетпейді, мамандар жоқ. Дәрі-дәрмек тапшы. Сақтық әрі сергектік елең алаң шақта уадай қажет. Абдырау мен бейғамдыққа жол жоқ. Таразы басында адам тағдыр. Демек, жұмысына шала қарағандарға кешірім де жоқ, деді Тоқаев. Жұмыстағы кемшіліктері үшін Нұрсұлтан және Алматы қалаларының әкімдері Алтай Көлгенов пен Бақытжан Сағынтаевқа ескерту жасаймын. Шымкент қаласының Ақтөбе және Павлодар облыстарының әкімдері Мұрат Әйтеновке, Ондасын Оразалинге, Абылқайыр Сқақовқа және ведомство аралық комиссияның төрағасы Ералы Тоғжановқа сөгіс жариялаймын. Атырау, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарының әкімдеріне тиісті өңірлердегі ахуалды түзеу қажеттігін ескертемін. Бұл барлық облыстардың басшыларына да қатысты. Цифрландыру жүйесі де ақсап тұр. Осыған жауапты министр Асқар Жұмағалиевке де президент сөйлікті. Ведомствоаралық комиссияда жүктелген міндетті толыққанды әрі тиімді атқара алмады.
Мы поручаем все решения по борьбе с пандемией. Премьер-министрдин төрағалығындағы мемлекеттік комиссияға пандемиямен күрес, әлеуметтік және экономикалық келеңсіздіктерді жоюды тапсырамын. Мемлекеттік комиссия сыни ресурстарды орталықтан бақылауды қамтамасыз ету керек. Сондай-ақ эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыруға байланысты шұғыл шешім қабылдау үшін екі күнде наурыз-мамыр айларындағыдай карантин талаптарын қатаңдату мақсатындағы ұсыныс әзірлеуді тапсырамын. Халыққа шынайы әрі толыққанды ақпарат жетпей жатыр, жетпеген соң өсек аяңның жетегінде жүр. Тоқаев телеарналарда жұртшылыққа дұрыс мәлімет беретін тікелей эфирде телебағдарламалар ұйымдастыруды тапсырды. Ал ақжағалылар қазына қаржысын қайта санап шығып, берекесі жиындар шығынын тыйып, тек қана эпидемиямен күреске бағыттау керек. Азық-түлік бағасын тұрақтандыру, цифрлық технологияны дамыту, халықты жұмыспен қамту мәселелері де жиында қамтылды. Бұл қауіпті ауру. Оны емдейтін вакцина әлі жасалған жоқ. Бірақ оны қауіпті екенін деп бай балам салып, үреге бой алдырмау керек. Сондай-ақ жөнсіз әрекетке барып, дәрігерлерге тіл тигізіп, санитарлық режимді бұзуға жол берілмейді. Ал науқастанып қалғандар сары уайымға, пессимизмге салынбаған жөн. Ем алумен қатар ағзаның күші, адамның көңіл күйі, оның құландаза айығып кетуіне жол ашады. Денсаулық сақтау министрлігі мен санитарлық сала дәрігерлерінің ұсынымдары мен талаптарын естен шығармауды сұраймын. Оның бәрі мемлекеттің ең басты игілігі сіздердің Қазақстан Республикасы азаматтарының өмірі мен денсаулығын қорғауға арналған. Кеселмен күресте мәселені дабыра шешпейді, ақылға жеңдіру керек. Вирустың әзірген нақты вакцинасы сақтық, яғни әркім жақынына жанашыр болу арқылы ғана аурудан аман шығады, деді президент. Асима Нұрбайқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Үкімет екі күннің ішінде осы жылдың наурыз мамыр айындағыдай қатаң карантин шараларын енгізу бойынша ұсыныс әзірлеуі тиіс. Ақордадағы жиында президент Қасым Жомарт Тоқаев осылай айтты. Мемлекет басшысы өз сөзінде індетпен күрес, теріс әлеуметтік және экономикалық әсерлерді жою бойынша барлық шешімдерді премьер-министрдің жетекшілігіндегі мемлекеттік комиссия аясында әзірлеуді тапсырамын. Мемлекеттік комиссия сыни ресурстарды бөлуге орталықтандырылған бақылауды қамтамасыз етуі тиіс. Қазіргі эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыру бойынша шұғыл шаралар қабылдану мақсатында мемлекеттік комиссияға екі күндік мерзімде осы жылдың наурыз-мамырында қолданыста болған қатаң карантинді енгізу бойынша мәселелерді әзірлеп, менің қарауыма ұсынуды тапсырамын, деп айтты. Денсаулық басты байлық. Осы ретте әр адам өз саулығына мән беріп, сырқатты жұқтырып алмау жолында мұқият болуы тиіс. Президенттің мәлімдемелеріне қатысты тұрғындар пікірі осыған сая. Ал экономист Мақсат Халық әлемде пандемияның екінші толқыны басталуына қарай президент тапсырмалары дер кезінде қолға алынғанын айта. Әсіресе экономикалық тұрғыдан маңыздылығына тоқталды. Қазіргі кезде қаражат тек пандемиямен күреске жұмсалу керек деген бастаманы қос қолдап қолдайды. Ең үлкен маңызды мәселе әлеуметтік экономикалық салдары. Бұл былайша айтқан кезде бағалардың тұрақтылығын қамтамасыз етуге байланысты нақты тапсырма берілді. Бұған байланысты атап өту керек, егер мемлекет тарапынан әлеуметтік маңызы бар тауарларға нақты қадағалау болмаса, онда әрине халықтың төлем қабілеттілігі тіптен нашарлап кететін жайы бар. Сондықтан да аталып өтілген мәселелер орынды және уақытылы дер кезінде екендігін атап өткім келеді. Көңіл көншітпейтін ақпарат. Қазақстанда кешелі бері коронавирустан 17 адам көз жұмды. Бұл осы уақытқа дейін тіркелген антирекорд. Жалпы елімізде вирус құрбандарының саны 183-ке жетті. Қайтыс болғандардың үштен бірі Нұрсұлтан қаласында. Ал өткен тәулікте Қазақстанда 547 адамнан індет табылған. Мұнан бөлек ауру белгілері жоқ 1066 тасымалдаушы тіркелді. Жалпы COVID-19 жұқтырғандар саны 21000-нан асып жығылған. 13000-нан аса адам жазылып шыққан. Ал симптомсыз науқастардың ресми саны 16500-нан көп. Ал батыстағы Маңғыстауда соңғы бір тәулікте пневмониядан 19 адам қайтыс болды. Пандемия басталғалы осы жұқпалы аурудан 74 науқас, ал коронавирустан 7 адам көз жұмған. Қазір өңірде өкпесі қабынған 800-ге жуық адам ем алуда. Оның 144-ті соңғы тәулікте түскендер. 71 науқастың жағдайы ауыр. Реаниматолог дәрігерлер мен медбикелер және санитарлар жетпейді. Ақтаудағы теннис орталығы 150 төсектік провизорлық стационар етіп жасақталуда. Бұл жерде пневмонияның жеңіл түрлері,
орташа түрлері ғана емделетін болады. Ал ауыр жағдайдағы науқастар, олар облыстық аурухананың реанимация бөлімінде емделетін. Қазіргі таңда реаниматолог дәрігерлердің жетіспеушілігі бізде өте қатты болып тұр. Дәрігерлер қатты шаршап жұмыс жасап жатыр. Енді қосымша көмек әзірге ешқайдан келіп жатқан жоқ. Осы Маңғыстау өңіріндегі солтүстік Бозашы кені орнында 95 жұмысшы коронавирус жұқтырды. Компания басшылығы қауіпті індетке шалдыққан жұмысшыларын бірден үйлеріне қайтаруды шешкен. Алайда кейбір кеншілер бұған қарсылық білдіріп бейне үндеу жолдады. Олардың айтуларынша қазіргі жағдайда үйге бару отбасы мүшелерінің денсаулығына қауіпті. Сондықтан кен орнында емделулер қажет. Жұмысшылар вахтаға келер кезде тест тапсырған. Теріс нәтиже алғандар жұмысқа келді. Екі аптадан кейін қайта тест тапсырғанда 95 жұмысшыдан қатерлі дерт анықталып отыра. Облыс әкімінің баспасөз қызметінің мәліметіне сүйенсек, жұмысшылардың мәселесі шешіліп, кен орындағы жағдай тұрақталды. Ауру белгілері анықталған 95 азаматтың 90-ы қазіргі таңда үйлеріне жіберіліп, барлығы үйінде оқшауланған негізде ем қабылдауда. Қалған 5 азамат Ақтау қаласындағы провизорлық стационарға жатқызылды. Дәрігерлердің берген мәліметі бойынша барлық азаматтардың денсаулығы бір қалыпты. Шымкентте пневмонияға шалдыққан науқастар санының көбеюіне байланысты 51 емдеу мекемесі жанынан тағы 628 төсек орын әзірленді. Осылайша мегаполисте індет жұқтырғандарды стационарлы емдеуге арналған орындар саны 2770-ке жетті. Провизорлық орталықтар үшін негізінен жекеменшік клиникалар, спорт нысандары мен мектеп ғимараттары пайдаланылуда. Емдеу мекемелерін медициналық препараттармен қамтамасыз ету үшін жергілікті билік бірыңғай дистрибьютор мен 852 дәрілік зат пен медициналық бұйымдар сатып алуға келісім жасады. Оған қазынадан 1,8 миллиард теңге қаржы бөлінді. Сондай-ақ медициналық ұйымдарға көмек көрсету үшін тағы 207 миллион теңгеге дәрілік заттар мен медициналық бұйымдар сатып алынатын болды. Мұндай кешенді шаралар қабылдауға шаһар тұрғындары арасында тұмаумен ауырғандар саны 2 есеге, ал өкпе қабынуы 6 есеге өскені себеп болып отыр. Жалпы аймақта бұл індеттерден 41 науқас көз жұмды. Дәрмегі тегін болады, содан кейін бұл жерге жаңа медицина қызметкерлері және де медициналық құрал жабдықтардың барлығы орнатылатын болады. Денсаулық сақтау басқармасы ол өзінің жаңағы әрбір науқасқа қанша дәрігердің қажеттігінің несі бар, стандарттар сонымен дайындап жатыр. Павлодарда да жағдай мәз емес. Өңірде өкпенің қабыну дертіне шалдыққандар саны 2000-нан асты. Өткен тәулікте 600-ге тарта адам дәрігер көмегіне жүгінген. Олардың 60% пневмония, қалғаны тұмау жұқтырған. Одан бөлек аймақтық жедел жәрдем қызметкерлері 1000-ға жуық шақырту қабылдап, сырқаттарға көмек көрсетті. Ал коронавирус жұқтырғандар саны 700-ден асып жығылады. Бүгінгі күні 35 адамның COVID-19 дертіне шалдыққаны белгілі болды. Ауруханаларда орын жоқ. Аймақтық, ауылдық елді мекендерінде 400 адамға арналған провизорлық бөлімдер ашылды. Павлодар облысының стационарларында 2200-ге жуық адам бар. Бір тәулік ішінде 152 адам ауруханаға жатқызылды, 155 науқас шығарылды. Түстіктегі жағдай қайта оралсақ, Шымкент қаласындағы эпидемиологиялық ахуалдың ұшыққаны сонша ауруханаларды оттек газмен қамтамасыз етіп отырған криогендік зауытқа жұмыс күші жетіспей жатыр. Өйткені медициналық емдеу мекемелерінің сұранысы бұрынға қарағанда 5 есе артқан. 1,5 айдан бері демалысы және тәулік бойына ауысымсыз жұмыс істеп келе жатқан зауыт ұжымы өзгелерден көмек сұрауға мәжбүр. Зәкір Қарабалин зауытта машинист. Қазір жұмыс күші жетіспегендіктен бірнеше жұмысты қатар атқарып келеді. Балондарға оттегі толтырады, оны көліктерге тиейді. Шебер ретінде өндіріс барысын қадағалайды. Тәулігіне 3-4 сағат қана көш шырымын алып жүр. Бізге қиын болып отқаны қазір лишний көп істеп отырмыз біз. Демалыс жоқ. Машинаға қап отырмыз ғой, екіншісімен. Сол бізге ауырлық қып отыр қазір. Ол істемесек тағы болмайды. Бірінші беруіміз керек ауруларға. Зауытта қазір небәрі 20 шақты адам жұмыс істеп жатыр. Індет басталған кезде олардың 3-тен 1-і жұмыс орындарын тастап кетті. Бір сменамыз бар, сол қалдырған кезінде де, кризис кезінде, тоқтаған кезде. Сол адамдар қазір тоқтамай жұмыс істеп жатыр. Оларды демалдыруға бізге мүмкін болмай жатыр. Ал енді көп жігіттер, жастар келеді, жұмыс ауыр екен, мен мұндай режимге шыдамаймын, алыс екен деп жұмыс істегісі келмейді. Шымкенттегі криогендік зауыт осыдан 2 жыл бұрын іске қосылған. Індет етек алмай тұрып, негізінен металлургия саласының қажеттілігі үшін жұмыс істеп келді. Карантин кезінде өндіріс орындарының жұмысы тежелгендіктен негізгі табыс көзінен айырылды. Қазір кәсіпорын ауруханалардың қажеттілігі үшін тәулік бойына тоқтаусыз жұмыс істеуге мәжбүр. Жұмысшылар секілді зауыттағы қондырғылардың өзінің де тәулік бойы тынымсыз жұмыс істеп жатқанына айдан асты.
уақытында суытылмайды, мерзімінде майланбайды. Соның салдарынан бөлшектердің өзі жылдам тозып, өндіріс тоқтап қалама деген қауіп төніп тұр. Зауыт Шымкент қаласындағы ауруханалардан бөлек Түркістан және Қызылорда облысындағы емдеу мекемелеріне оттегі жеткізіп беруде. Жердің шалғайлығы да жұмысшыларға қолбайлау. Кеше күні кәсіпорынға волонтерлар тобы көмекке келгенімен жұмысқа шыдай алмай кетіп қалды. Өйткені кәсіпорынға білек күшімен бірге өндірістің жай күйінен хабардар мамандар қажет болып тұр. Шымкент қаласынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қостанай облысына 13 жасанды тыныстандыру аппараты жеткізілді. Олар қазір аймақтағы түрлі медицина мекемелеріне орнатылып жатыр. Жалпы мамыр айынан бастап аймаққа осындай құрылғының 21 данасы әкелінген. Олардың екеуі демеушілер көмегімен, қалғаны бюджет қаржысына сатып алынды. Мұның сыртында үкімет қорынан тағы 15,5 миллион теңге бөлінді. Бұл қаржы жедел жәрдем қызметіне қажетті 25 жасанды дем беру аппаратын алуға жұмсалады. Медицина мамандарының айтуынша, облыста барлығы 300 жасанды дем беру аппараты бар. Ал аймақта COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны 500-ге жуықтаған. Когда у больных выраженная дыхательная недостаточность. Өз бетінше тыныс алуы қиындаған науқастарды біз осы аппаратқа жатқызамыз. Осының көмегімен адам өмірін сақтап, дертінен айықтыруға болады. Бұл соңғы үлгідегі жаңа құрылғылар. Қатерлі індетпен күресте оның маңызы өте зор. Шағынан бірер хабар, әлемде коронавирус жұқтырғандар саны 10 миллионнан асты. Бұған дейін сарапшылар COVID-19 денсаулық сақтау жүйесі мықты бай мемлекеттерден кейін кедей немесе соғыс жайлаған аймақтарды шарпитын болжаған еді. Қазір пандемия Латын Америкасында, Үндістанда, Пәкістанда, Йеменде, Суданда және тағы басқа елдерде күшейіп келеді. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Жексенбі күні әлемде коронавирус жұқтырғандар 10 миллионнан асты. Бұл респираторлық дерт егде жастағы адамдар үшін қауіпті. Бірақ құрбандардың ішінде ересектер мен балалар да бар. Соңғы апталарда дүниежүзінде COVID-19-дан өлгендер саны дереу өспесе де, ақш, үндістан, бразилия және азияның бір бөлігінде қауіпті инфекцияны жұқтыру оқиғаларының көбеюі қайталаңдатып отыр. Еуропадағы жағдай жақсарды, ал әлемдегі ахуал нашарлап барады. Эпидемияның бірінші айында вирус жұқтырғандар 10 мыңға да жетпеген еді. Ал өткен айларда миллиондаған адамнан қауіпті вирус табылды. Рейтер агенттігі жүргізген зерттеуге қарағанда, COVID-19 инфекциясымен байланысты аурулардың планетада тәулігіне 4700-ден астам, сағатына 196 немесе 18 секундта бір адам қайтыс болады. Кеше коронавирус жұқтырудан Латын Америкасы Еуропаны басып озып, Солтүстік Америкадан кейінгі екінші орынға шықты. Аймақтағы ең қиын жағдай Бразилияда. Жексенбі күні бұл мемлекетте жаңа вирусты жұқтырғандардың жалпы саны 1 миллион 400 мыңға жақындап, 57 мыңдай жан тәсілім еткен. Бразилияда COVID-19 оқиғаларының көбеюіне саяси даулар мен карантиннің бұзылуы себепші. Адамдар коронавирустың проблема екеніне сенуден қалды. Коронавирустан қайтыс болған бірінші адам қаңтардың 9-ында Қытайдың Ухань қаласында тіркелді. Содан бергі 5 айда жер шарында COVID құрбандарының жалпы саны 500,000-нан немесе 501 мыңнан асты. Қазір дауасы жоқ инфекцияны жұқтыру фактілері Үндістан мен Пәкістанда көбейіп келеді. Айта кету керек, бұл мемлекеттерде жалпы саны 1,5 миллиардтай адам тұрады. Алайда екі елдің билігі кедейшілік деңгейі тым жоғары болғандықтан карантин режимінен ертерек бас тартуға мәжбүр. Арыстан Рысбек, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал Бангладеште паром аударылып 23 адам қаза тапты. 50 шақты жолаушы мінген қайық ел астанасы Дакка маңынан өтетін Буриганга өзенінде суға батып кеткен. Құрбандардың ішінде 6 әйел мен 3 бала бар. Жолаушылардың кейбірі жағалауға өз күштерімен шыққан, қалғаны жоғалып кеткен. Бангладеште қауіпсіздік ережелері сақталмағандықтан жыл сайын жүздеген адам осындай қайық апаттарынан опат болады. Ал Қытайдың оңтүстік батысында төпелеп жауған жаңбыр алапат тасқынға ұласты. Соңғы мәліметке қарағанда 12 адам мерт болып, 10 шақты тұрғын ізім қайым кеткен, және де 8 мыңға жуығы эвакуацияланды. Мұны Синьхуа агенттігі хабарлап отыр. Сонымен қатар, өткен аптаның соңында Хубэй провинциясының 24 қаласы мен елді мекенінде су апатынан 650 мыңнан астам адам зардап шекті. Ресейліктердің 76% референдумда президент Владимир Путинге 2036 жылға дейін билік етуге рұқсат беретін реформаны қолдап дауыс берді. Мұны бүкіл ресейлік қоғамдық пікірді зерттеу орталығы жүргізген экзит пол анықтап берді. Конституцияға өзгеріс енгізуге дауыс беру маусымның 25-інде басталды. Ол бір аптаға созылып, бұл плебисцит нәтижесінде президенттің рөлі артып, ер мен әйелдің арасындағы одақ қана неке деп танылып, ресей кеңес одағының тікелей
тікелей мұрагер ретінде негізгі заңда көрсетілмек. Реформаны осыған дейін парламенттің екі палатасы және конституциялық сот қолдап заңға айналған құжатқа Кремль басшысы қол қойған еді. Арқалы қаласының жылыту үшін қазынада миллиардтап қаржы жұмсау енді тоқтайды. Қазандағы қымбат отын мазутпен жанатындықтан үкімет жыл сайын шағын қалаға қыруар мөлшерде субсидия бөлетін. Биыл құны мазуттан әлдеқайда арзан көмірмен жанатын жаңа жылу орталығының құрылысы басталды. Мамандар жаңа нысанның қазына қаржысын үнемдеуден бөлек пайдалы тұстары да бар дейді. Дәуренбек Әбдібек әңгімелейді. Жаңа жылу орталығының негізгі жүрегі осы, сол жағымызда көмірді үгітетін дермендер, оң жақта қазандықтар тұрады. Енді бұрынғыдай пешке көмірді күрекпен лақтыру деген болмайды. Жұмыстың бәрі автоматтандырылған. Адамның міндеті компьютер арқылы тек сол жүйенің жұмысын бақылап отыру. Жұмыс биыл ақпан айында басталған. Алдымен орны тазартылып дайындалды. Қазір нысанның іргетасы қазандықтар мен дермендер орнатылатын торлар құйылып жатыр. Жобаның жалпы құны 7,5 миллиард теңге. Орталық іске қосылғасын өз құнын 4 жылда ақтап шығады дейді мамандар. Мазутпен жаққасын жылына 2 миллиард 700 миллиардтай біз қаражат аламыз. А көмірге көшкенде жылына бір миллиард көмірдің несі бір 600 миллион ғана кетеді бізге. Сонда 1 миллиард 700 миллиард 800 өнім дейміз экономия болады. Құрылыста 100-ден аса жұмысшы бар. Оның жартысына жуығы жергілікті тұрғындар. Солардың бірі Елдос Ахметов. Оның мамандығы бетон құюшы. Бұған дейін Нұрсұлтан қаласында еңбек еткен. Бірақ сыртта жүріп жұмыс істеудің жайсыз тұстары көп дейді ол. Енді пәтер керек қой, квартира керек, пәтер керек, жол расход қымбат бәрі. А осында болса үйдің жанында жол расход кетпейді. Келіп мына жұмыс істейміз. Алашқыр айлық уақытында беріледі. Удай қымбат отынды үнемдеу үшін қалада жылуды кеш беріп, ерте сөндірген кездерде болды. Тұрғындар жаңа орталық салынғасын мұндай келеңсіздік қайталанбас деп үміттенеді. Бізге жылы болса болды. Үйіміз тоңбасақ, балаларымыз тоңбаса болды ғой. Ең керегі сол. Эконом болса істей берсін, өздеріне пайдалы болса, үкіметке пайда, халыққа жайлы болса, сол ғой бізге керегі. Орталық құрылысын 2021 жылдың қазанында аяқтау жоспарланып отыр. Жаңа нысан қаланы жылумен ғана емес, жартылай электр қуатымен де қамтамасыз етеді. Сонымен қатар жанынан көмірдің күлін өңдейтін зауыт салынбақшы, яғни жаңа жұмыс орындары ашылады. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай. Қазақстанда екі бірдей жаңа телеарна жұмысын бастайды. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева онлайн өткен халық алдындағы есепті кездесу кезінде айтты. Қазақстан телерадио корпорациясының ішінен құрылатын Абай ТВ көрерменге ертеңнен бастап жол тартады. Ал мектеп жасындағы балаларға арналатын Әл-Фараби арнасы келер оқу жылы қарсаңда жұмысын бастайды деп жоспарланған. Министрдің мәліметі бойынша, жаңа арналардан бөлек бұрыннан бар ақпарат құралдарына да мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау артып отыр. Пандемия кезінде арналардың пайдасы 30-60%-ға азайып кеткен. Осыны ескере отырып, заңдарға бірнеше өзгеріс енгізілген. Антикризистік шаралар шеңберінде ақпарат құралдары 1 сәуір мен 1 қазан аралығындағы салық пен еңбекақы қорынан төленетін міндетті төлемнен босатылды. Сонда коммерциялық телерадио арналар аналогтық және эфирлік цифрлық телерадио хабарларын тарату қызметтеріне ақы төлеуден 2020 жылдың 1 шілдесінен 31 желтоқсанына дейін босатылады. Жалпы елімізде бақытты мемлекеттік қолдаудың қадамдары қайта қаралмақ. Республикалық әрі өңірлік деңгейде ақпараттық тапсырысты орындаудың бірыңғай жүйесі құрылады. Халыққа ыңғайлы болу үшін мемлекеттік бағдарламалар туралы барлық ақпарат орналастырылатын ортақ база құрылып жатыр. Бұл жерде үкімет пен жергілікті органдар жүзеге асырып жатқан барлық бағдарламалармен түсінікті әрі қолжетімді түрде танысуға болады. Ол да болса, ел жұрттың мемлекет пен қоғамның маңызды мәселеріне тікелей араласып, түбінде азаматтық қоғамның өркениетті де өскен ортасын қалыптастыруға қосылған үлкен үлес деп білемін. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы жүйелі жүзеге асырылу үшін де ауқымды шаралар қолға алынған. Бұл бағытта халықпен коммуникация жасап отырған арналардың жұмыс сапасына жүйелі талдау жүргізіледі. Бақтан үкіметтік емес ұйымдармен халықтан түсетін сұраныс пен өтініштерге уақытылы жауап беріледі. Сонымен бірге мемлекеттік органдар жұмысының ақпараттық белсенділігін арттыру көзделіп отыр, деді Аида Балаева.
Оңғар Алпысбайұлы, Бауыржан Бірлібаев, Ұлттық арна. Ұлттық банк елордаға көшті. Ал Алматыдағы ғимарат мемлекет басшысының тапсырмасымен қаржы ұйымының тұрақты өкілдігі қызметін атқара береді. Ұлттық банктың бас кеңсесі болса, Нұр-Сұлтан қаласындағы Мәңгілік ел көшесі 57А мекен жайында орналасады. Шымкентте 171 талапкер ұлттық бірыңғай тестілеуге жіберілмеді. Олар тексерушілерге байқатпай телефон, шпаргалка секілді көмекші құралдарды өздерімен бірге алып өтпек болған. Сондай қалалық білім басқармасы 51 мектеп түлегінің тест қорытынсын жойылатын мәлімдеді. Осылайша 222 бала мемлекеттік оқу грантына ие болу мүмкіндігінен айырылды. Енді олар тамыз айында өтетін кешенді тестілеуге қатысып, оқу орындарында тек ақылы негізде білім алуына болар. Жалпы биыл Шымкент қаласы бойынша 8885 шәкірт мектеп бітірген. Оның 8570-і ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға ниет білдірген. Жамбыл облысы Мерке ауданындағы тау бөктеріне қалың қар жауды. Жаздыгүні жапалақтап жауған қарға куә болған тұрғындар оны видеоға түсіріп әлеуметтік желіге жүктеген болатын. Өңірдегі тілшіміз Сәбит Әлдебай тарқатады. 27-сінен 28-сіне қараған түн. Жұрттың таңданысын тудырған бұл бейне жазба Мерке ауданынан 80 шақырым жерде түсірілген. Алайда мұндай табиғат құбылысы бұл жер үшін үйреншікті жағдай. Өйткені Қырғыз Алатауымен шектесетін аймақ теңіз деңгейінен 2000 метр биіктікте жатыр. Мерке тауында Әуле көл деген жер 27-нен 28-іне қараған маусым июнь 2020 жыл. Есте қалар күн айтпаңыздар мені. Қазгидромет мамандардың айтуынша сол түні солтүстіктен жеткен циклон әсер етіп, ол аймақтарда ауа температурасы нөлге дейін жеткен. Прохождение атмосферных фронтов в горной местности, где атмосфералық суық ауаның лебі Қазақстан аймақтарымен қатар Жамбыл облысына да түскен. Соның салдарынан Мерке ауданындағы Әулиекөл аумағында қалың қар жауды. Бұл таулы аймақтар үшін қалыпты жағдай. Поэтому пошел снег. Қырғыз Алатауымен шектесетін тау шыңдарында әдетте шілдеге дейін қалың қар жатады. Жергілікті тұрғындардың айтуынша тау бөктеріне жауған қалың қар таң атысымен еріп кеткен. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы. Алматыда карантинге қарамастан үйлену тойын өткізгендер жазаланды. Жас жұбайлардың қуанышын бөлісуге келген 100-ден аса адам жарты сағатқа жетпей үйлеріне қайтуға мәжбүр болды. Арнайы рейд жүргізген мониторинг тобы тойдың үстінен түсіп ішін алғандарды тарқатты. Ал банкетті ұйымдастырған дәмхананың қызметі сол мезетте тоқтатылды. Мекеменің иесіне әкімшілік хаттама толтырылып, іс сотқа жіберілді. Қазір Алматыда мониторинг топтары кәсіпкерлік нысандардың санитарлық талаптарды сақтауын жіті бақылап жүр. Осы уақытқа дейін 5000-нан асам нысанның жұмысы тексерілген. 600-ге жоқ мекемеде карантин ережелерінің бұзылғаны белгілі болды. Соның арасында карантинге қарамай той тойлағандар да бар. Біз барған кезде тойдың басталғанына бір 30 минут уақыт көлемі болған екен. Жас жұбайлар енді кірейін деп жатқан есіктің аузынан. Сол кезде барып, мейрамхана иесімен және той иесімен түсіндірме жұмыстар жүргізілді, барлығы түсіндірілді. Олар да қарсыласпады, өз еркімен той тоқтатылды, қонақтардың барлығы тарқатты. Хабарымыздың соңында тағы бір ақпарат. Алдағы күндері еліміздің 8 өңірінде ауа райы бұзылады. Синоптиктер дабылды ескерту жариялады. Павлодар, Қарағанды, Қостанай, Ақмола, солтүстік Қазақстан, батыс Қазақстан, Ақтөбе, Қызылорда облыстарында күн күркіреп жауын шашын болады. Кей жерлерде бұршақ жауып жел күшейеді. Сондай-ақ ертең Нұр-Сұлтан қаласында найзағай ойнап нөсер болады деген болжам бар. Қатты жел соғады дейді мамандар. Бүгінде қайтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше шақырымызға жанашыр болайық.